Ассалаумағалейкум, бұл не нәрсе деп ойлайсыздар? Сіздерді көп күттірмей, олай болса ашайық. Бұл радио микрофон Godox W-Mic S1, яғни 2 каналды. Ішінде не бар екен ашып көреміз. Так, гарантийный талон. Тамаша, өзінің сумкасы бар. Мына жерде көреміз. Петличка микрофон 1 штук. Камераға жалғайтын проводы. Мына үлкен камералар жалғайтын провод. Пульттарға петличный микрофон 2-шісі 3 штук. Әдеттегідей біз оқымайтын документтер. Мынандай бір клейма бірдеңе. Сосын мынандай өзінің ұстататын нәрсесі бар екен. Қорабы өте мықты жасалған екен. Сапа мықты сияқты. Пластик. 1-ші канал және 2-ші канал. Одан кейін главный базасы. Сіздерге нақтылап түсіндіру үшін кішігірім қазір студияның ішінде эксперимент жасайтын боламыз. Одан кейін далада қалай жұмыс жасайтын көрсетеміз. Мына нәрсені бұл жерге қатайтамыз. Себебі біз мынаны камераға қоямыз. Мынау бізде камераға қатайтылады, бекітіледі. 6 батарейка алып, жаңа міне әр аппаратқа салып шықтық. Қазір көреміз, қосамыз. Главный базаны қосып жатырмын. Godox деп әдемі шықты. Экран 2-ке бөлінген. 1-ші А деген, яғни 1-ші микрофон, Б деген 2-ші микрофон. Барлығын көрсетіп тұр. Маған мына жерде ұнап тұрғанын батарейканың шкаласын көрсетіп тұр. Бұл да бір өте керек нәрселердің бірі деп есептеймін. 1-ші кнопканы басып тұрып қосамыз. Қосқаннан кейін 2-ші кнопка бар бұл жерде. 3 сызық. Соны басып тұрсаңыз, бұл жерде настройканы көрсетеді. Яғни сіз А канал немесе Б канал, А микрофон, Б микрофонды біреуін өшіріп қоса аласыз. Яғни бұл базы, ар жақта отырған оператор микрофонды өшіріп қоса алады. Және тағы да үстіне басқан кезде каналды ауыстырсаңыз болады, және микрофонның уровені бар, соны жөндеп алса болады. Бұл экранда барлығын көрсетіп тұр. Тағы да бір қызық дүние, сеть, яғни қаншалықты ұстап тұрғанын көрсетіп тұр. Между собой связь қанша ұстап тұрғанын анық нақты телефонның сеть сияқты көрсетіп тұр. Өте қолайлы. Олай болса қазір көрейік. Бұл естіп тұрғаныңыз шнуровой микрофон, Boyo компаниясынікі. Дәл осы дауысты естіп тұрсыздар. Сапасын өздеріңіз қазір көресіздер. Олай болса қазір біз Godox'ты қосып, сол Godox'пен сөйлеп көреміз. Олай болса звукты тексереміз. Қазір тұрған Boyo компаниясының шнуровой микрофоны. Қазір сөйлеймін. Қайырлы кеш, құрметті достар. Ал енді Godox жазып тұр. Олай болса тағы да қайырлы кеш, құрметті достар. Өздеріңіз қараңыздар, қай звук таза жазып тұр. Қайсы жақсы, қайсы анық шығып тұрған. Және де тағы да бізде бір тест бар. Оны арнайы далада өткізетін боламыз. Біз тест жасауға келдік. Көмекке жаныма Махмут келді. Мәлік қазір түсіріп жатыр. Қазір моно режимда тұр. Арғата жүріп сөйлейтін боламыз. Микрофонда қай кезде помех болады, өздеріңіз қазір көретін боласыздар. Кішкене далада сәл-сәл желі бар. Кеттік, олай болса сөйлей береміз. Махмут, не хабар? Аманшылық. Сөйлеуір, одновременно менімен бірге сөйлеуір, тоқтама. Өзің қалайсың, жақсымыз бәрі? Жақсы шүкір сөйлеу. Вообще қауаттасып сөйлеуір. Мұны қанша қалдың? Оны, үшім 91 демеге алдым, короче. Бағасын обзорыңды айтасың ғой, да? Иә, айтамын. Қанша 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бірақ сен еще басқасын заказ етіп қойдың, да? Иә, басқасын. Оны да тест жасаймыз бұйырса. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Мойныма тату салатындар бар ма екен? Мойныма тату салатындар 30 миллионға. 30 миллион. Жайлап реклама дейсің. Реклама интеграция. Осы үшін келіп отқан жоқ ма енді? Өшім әлі де ұстап тұрған сияқты. Жақсы да. Біз қазір бір минутқа айтып жүрейін. Біз бұлай базыны денемізбен жауып тұрмыз. Ұстап тұр. Менікі де ұстап тұр. 1, 2, 1, 2. Жүре беріңдер дейді. Мәлік айтты кете береміз. Қазір онда кетеміз, Мәлік, біз ана домның артына мына микрофонды 90 мыңнан тапсырыс беріп, 150 мыңнан сатуға болады екен. Кәдім 100 метр, 200 метр жерге дейін ұстайды деп. Қазір қанша 200 метрден асып кетті ол. Көп болды, ана домның артына тықылайық. Иә, кеттік. Жобалап, домның размерін білу керек. Ұзын ба? 1, Мәлік связь бар ма? 1, 2, 3 микрофон. Амих болады. Болды. Ал
Жалпы любой микрофон помех береді. Себебі ол ешқандай тоқсыз жұмыс жасағасын, сигналмен жұмыс жасап тұрғасын, ол любой микрофон помех береді. В принципе, бұл микрофонның сапасы менің ойымша өте жақсы сияқты. Себебі бұндай алысқа ешкім кетпейтін сияқты. Қазір міне 2 каналды режимге қойдық стереоға. Қазір Махмудтың дауысын бөлек жазады, менің дауысым бөлек жазады. В принципе, Махмуд сен мұнда тұра берсең де болады. Сен одновременно сөйлеп тұр. И мен жүріп қайтайын. Хорошо. Солай істейік. Так, олай болса кеттік, мен санай берем. 1, 2, 3, 4. Махмуд сен де сөйлей бер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Микрофонда ресторанда тамадовать, ресторан тексергенде однерка, двойка, тройка, музыкальная настройка. Бар ма жоқ па екен көрейін деп. Қазір мен базаны өзімнің денеммен жауып келе жатырмын. Ойыңа бірінші келетін сол да, микрофон тексер десе, 1-2. Енді жалпы біз видео түсірген кезде ондай қатты алысқа кетпейміз. Анжақта баку сөйлеп бара жатырмын әлі. Не айтып жатыр? Ондай ситуациялар көп болмайды деген ойдамын. Менің өзімнің практикамның өзінде де ондай алысқа кетіп съемка жасайды деген болған жоқ. Бірақ әрине жақын жерде помех болса тоже ана нелерде животный мирде түсірмесе, себебі қандай да бір сұхбат болып жатқан кезде, маңызды нәрселер болып жатқан кезде қайтып түсіре алмайтын уақытта помех болса, ол өте қиын нәрсе. Міне көріп тұрғаныңыздай тест жасадық, өздеріңіз бағасын бере жатасыздар. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, бұл Godox компаниясының радиосистемный микрофоны. Оның алдында менде Sennheiser'дікі болды, бірақ енді баға жағынан салыстыратын болсақ, Sennheiser'дің бір базалық бір микрофонның өзі 200-300-дің үстінде, екі микрофонның өзі 300-400-дің айналасында. Ал бұл бір база екі микрофонымен бұның бағасы 97 мың теңге тұрады. Былай айтқанда қол жетімді және сапалы. Звукты жазған кезде де байқауатсыздар, высокий звукты көп алмайды, низкий қылып береді, және оның монтаж кезінде өздеріңіз жүндеп алсаңыздар болады. Тағы айта кететін нәрсе, қазір кішігірім желі бар. Желде де вроде жақсы жазып тұр да. Жел байқалмай ма? Жел байқалмайды. Қатты жел кезде де енді білмеймін қалай болатынын, мүмкін жел естілетін шығар. Және де бір мұндағы бір үлкен бір плюсы, көп микрофондарда мына жерде губкасы түсіп қалай береді. Любой микрофонның былай айтқанда ауыртпашылығы боль деп айтсақ болады. Губкасы жоғалып қалады, губкасы болмай қалады. Ал бұл жерде бір өте ұтымды пайдаланған резинка қойған. Яғни губканы мынандай бір өзіндік бір резинкасы бар, ұстап тұрады оны. Былай тартқан кезде де шығарған кезде де шықпайды. Қазір мен звук жазып тұр, тартып көрейін. Міне, тартып жатырмын. Жыртылып кетпесе, бұлай шамалға шықпайды бұл. Бүйтіп түсірсең де шықпайды, мен тартып тұрғанның өзінде де шықпайды. Мен өтірік тартып тұрғаным жоқ, шын тартып тұрмын. Бұлай губкасы шамалға түспейді. Өте бағасына келетін микрофон деп есептеймін. Бірақ бір минус жағы деп айтсақ болады. Біз енді бірнеше күн бойы қолданып жүрміз оны. Батарейканы өте көп жейді. Қазір міне жел болып жатыр. Жел бар ма, Мәлік? Жел жоқ дейді. Демек, жақсы жазып тұр деген сөз. Бір үлкен минусы сол батарейкасында, батарейка көп жейді. Және бір плюсы мына жерде Type-C бар. Powerbank тығып қойсаңыз, полный 100% яқта зарядка көрсетіп тұрады. Бұл видеоны кейін жазып жатырмын, себебі бұл микрофон туралы қолданыстан кейінгі ойымды айтқым келіп отыр. Бұл микрофон, яғни камераға арналған микрофон, себебі бұл размері кішкене үлкендеу және арнайы қатайтқыштары камераға арналған, дәл осылай камераның үстінде тұрады. Егер де сіз телефонмен жазғыңыз келсе, бұл проводқа арнайы қосымша дәл осындай переходник алу керек болады. Енді бұны барымша түсіндіре кетейін. Бұл RTT R1 деп жалпы өзінің разъемның аттары бар. Енді мен сіздерге қарапайым тілмен түсіндірейін. Егер де сіздің разъемыңызда екі кольца тұрған болса, онда бұл камера немесе ноутбук, қандай да бір техникаға арналған телефонға емес. Ал егер де сіздің разъемыңызда үш кольца тұратын болса, онда бұл телефонға арналған. Сондықтан бұны прямой телефонға тығатын болсаңыз, бұл жазбайды. Сол үшін міндетті түрде дәл осындай переходник керек болады. Бірінші дәл осылай переходникті мынаған тығасыздар. Одан кейін барып бұл переходникті алып, енді iPhone-ға бұл тығылмайды ғой. iPhone-ның переходнигін тығасыздар. Содан кейін барып бұны iPhone-ға саласыздар. Сода дәл осындай күйде микрофон жұмыс жасайтын болады. Бұл бір приемник және екі микрофон, міне дистанционны камераға проводпен жалғанады, әрине, бірақ екі приемниктің арасында микрофон ешқандай сымсыз жұмыс жасайды.
Бұл әрине ыңғайлы, сосын дәл өстіп қыстырғыштары бар бұл жерде. Сосын бұл микрофонның бір ерекшелігі, проводтар өте қалың, сапалы түрде жасалған. Godox компаниясына көп рахмет, дәл осындай сапалы түрде техниканы шығарып жатқанына. Себебі көп Boya компаниясы бар, тағым неше түрлі компанияның микрофондары бар, олар өкінішке орай сапасы кішкене төмендеу. Сосын тағы бір удобный нәрсесі, бұл өзінің арнайы кейсі бар. Қатты, удобны тасымалдауға, бір жерге соғып алсаңыз да ештеңе етпейді, себебі кейсінің өзі қатты болып келген. Тағы да бұл 2 каналды микрофон болып айтылады. 2 канал болғанда ол былай жазылады. Сіздерге түсіндіре кетейін. Егерде сіз мына жерде базадан стерео дегенге қоятын болсаңыз, онда бір микрофон левыйға жазылады, екінші микрофон правыйға жазылады. Монтажның кезінде левый правыйды екіге бөліп алып, 2 дауысты бөлек-бөлек жүндесеңіз болады. Мысал ретінде қараңыздар. Сіз сұхбат алып жатсыз. Бір микрофон сізде тұр, яғни журналист ретінде, екінші микрофон келесі, яғни видеоға сұхбат беруге келген қонағыңызда тұр. Ондай уақытта стереоға қоясыз. Стереоға қойғаннан кейін сіздің даусыңызды левыйға жазады, және қонағыңыздың даусын правыйға жазады. Монтаждың кезінде екіге бөліп алып, қалағаныңызша жүндей берсеңіз болады. Ал егерде моноға қоятын болсаңыз, онда екеуін бір каналға жазады, яғни левый правый қылып екеуін бір дорожкаға жазатын болады. Сонда сіз оны бөліп жүндей алмайсыз. Тағы бір плюсы, 2 микрофонды бөлек-бөлек настройка беруге болады, яғни громкостьтің дауысын, мысалға бір адам, сұхбатқа келген адам қатты сөйлейтін болса, онда бұл микрофонның дауысын сәл басып қоясыз, бірінші микрофонды. Ал өзіңіз жай сөйлейтін болсаңыз, онда ол микрофонның дауысын кішкене шығарып қоясыз. Екеуін 2 түрлі уровеньде берсеңіз болады. Бұл өте ыңғайлы, қолайлы деп есептеймін. Және де тағы да айтылмай кеткен дүниелердің бірі, ол мына жерде Type-C бар. Олмен зарядтасаңыз болады. Мен әлі тексеріп көрмедім, себебі ондай батарейка менде жоқ. Егерде сіз аккумуляторный батарейка қоятын болсаңыз, онда бұл жерде Type-C разъем бар, онда зарядтауға болады деген ойдамын. Бірақ әлі тексеріп те көрмедім. Бірақ бұл жерге мен Powerbank арқылы Type-C разъем тыққан кезде полный 100% көрсетіп тұр. Демек, қандай да бір жағдай болған кезде сіз батарейка таба алмай жатсаңыз, Powerbank арқылы қосуға болады деген сөз. Бірақ бұның өзімен Type-C разъем келмейді, және мынандай провод келмейді, оны бөлек сатып аласыз. Бұл микрофон бір айға жетер-жетпес қолдандым, маған пайдасы тиді, өте керемет, сапалы. Енді бұл микрофон сатайын деп жатырмын, себебі келесі техниканы сатып алып, соған обзор, яғни шолу жасау үшін. Ол микрофонды алдым, менде қазір тұр ол микрофон, бірақ сіздер болашақта келесі шолуда көретін боласыздар. Құрметті достар, ұмытпаңыздар, пікір қалдырыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, лайк басыңыздар, және белсенді пікір қалдыратын жандарға мен ерекше сыйлық берем деп шештім. Ол менің онлайн мобильдік фото курсыма жолдама ала аласыздар. Яғни 4 адамға сондай бір өз атымнан сыйлық бергім келіп отыр. Олай болса белсенді болыңыздар, құрметті көрермендер. Менің есімім Бақытжан Тұржан. Ассаламағалейкум. Көріскенше.